Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Менің сүйікті жазушыларым бар болар, мен санаулы адамдар таниды, сонда да мен подписчик көп болғанмен мені былай танымайтындар 98% мені танымайды, 99% мені танымайды. Сондықтан мен, может, келесі жылдан бастап, енді бұйырса 23-ші, сонда мен ақша сұрап бастасам, қалай қарайсыздар? Былай енді нан мен шайға дейін ба, может, маған бір идея жіберіп қойыңыздаршы, ақша сұрап бастасам қалай қарайсыздар? Сұрап дегенде влоп ана бомждар сияқты емес, кәдімгі бір еңбегіме деген сияқты. Білем, Қазақстанда ол әлі нетілмеген, біртүрлі ол. Үшін маған нетіп соны бір қолдау ма бірдеме беріп қойыңыздаршы. Қалай негізінде ана послезавтра деген каналдар сұрайды кәдімгі. Енді сұрайды дегенде кәдімгі ақша беріңіздер демейді, просто бір сайт арқылы банағыдай міне поддержать меня дейтін Boosty, Patreon дегендер арқылы Boosty, Patreon деген арқылы не жинайды екен. Үшін ақша күшті, уақыт кетеді деген сияқты. Менде де енді еңбек деген сияқты. Үшін білмеймін, бұйырса сол Каспи Голдқа ақша жібересіздер ме, шай мен нанға деген сияқты. Қалай сұрайтынын білмей отырмын. Соны сіздер маған айтып қойсаңыздар жақсы болушы еді. Мен білмей тұрмын. Патреон дейді, Патреоннан көрейік. Патреон подписка жасайтын енді. Мен реально шыны керек, мен бай емеспін, мен реально просмотр жоқ, маған бір ақша керек, YouTube-тан азғантай ақша түседі маған, сондықтан бір қолдау керек, соны маған салар ма едіңіздер, мысалы сізге, қараңыз, мысалы сізге бір реально көмек көрсеттім, маған шай мен нанға бір ақша салып жібересіздер ме десе, білмеймін, бір көмек керек, грубо естілмейтіндей бір сұрағым келеді, ірі каналдар сұрап отқанда мен, мындай бар екен. Мен сайт арқылы емес, мыналардың бәрі комиссия, сондықтан мен Қазақстаннан қарайды енді, бәрі сондықтан комиссия неде алады, мен бәрі комиссияда қорқып тұрған жоқ, мен мынада бар менде донат алерс деген, просто емес пе екен, в общем, Каспи Голдқа шамалы ақша жіберіп тұрса жақсы ғой, өзіме де әйтеуір нан ма шай ме, вообще ақша артық етпейді ғой достар. Осы 31-ге келіп үйде жоқ, менде не де жоқ, машинада жоқ, мысалы құрсын тамағыма әрен күн көріп жүрген адаммын, енді шыны керек мен прибедениесі етіп жатқан болармын, может мына не ол жұмыс жасап жатыр, жұмыс жетпейді, ақша шын айтайын жетпейді. Мен өтірік айтамын, достарым біледі, мен қандай ешкімнен жасырмаймын. Видео саласыз екен де, мен өте көп болар видео. Тек осыдан қарадым, сосын кім үлкен каналдар, мыналар команда, Навальныйлардың өздері сұрайды. Сол осылар сұрағасын білмеймін, мен нормальный сияқты. Так кәдімгі патреон не деген сияқты. Міне так мына жерде де спонсорство дейді, мына жерде басқаша уже официальный сайттары. Пожертвованияның арқасында өмір сүріп жатыр, машалла. Кие бергім келеді сондай. Может, мен бір рет сұрадым енді, реально көмек, бірақ одан 8 айда ма 9 айда 7000 теңге жиналды. Сегодня и то бір адам 5000 теңге жіберді, атын ұмытып қалдым, бірақ атын ұмытуға болмайды андай. Навальный пока недоступны дейді, но күшті жасаған негізінен спонсорысына. YouTube-тың официальный несі ма бірдеме, біліп жүремін, жазылыңыз, лайк басыңыз. В общем, комментарий жазып кетіңіздер, мен ақша сұрасам қалай, реально ма, бола ма, болмай ма, ұят емес пе, үлкен каналдар сұрап жатқанда неге мен сұрамасқа дедім. Мен сол маған келген, осы екеуі мен мотивация жасады, ана послезавтра және Навальный. Может, нетіп жатқан болар, в общем, көмектесетін болар. Соның комментарий жазып кетіңіз, қолдау білдіріп кетіңіз, пікір жазыңыз, ерінбеңіз, оқимын мен, иншаллах.